Бүгін облыс әкімі Ғали Есқалиевтің төрағалығымен инвестициялар тарту және инвестициялық ахуалды жақсарту жөніндегі өңірлік кеңестің кезекті отырысы өтті. Кеңес мүшелері 6 жаңа инвест жобаны талқылап мақұлдады. Батыс Қазақстан облысы инвесторлар үшін қолайлы орта қалыптастыруды көздейді. Инвесторларға мейлінше жағдай туғызу мен оларды келіссөздер сатысына нақты жобаны жүзеге асырғанға дейінгі аралықта қолдау үшін атқарылған іс аз емес. Жалпы соңғы 2 жылда біздің облысымызда 44 инвестициялық жобалар мақұлданды. Солардың 6-ауы 8 миллиард теңгеге іске қосылды. Соларда 215 жаңа жұмыс орындары ашылды. 22 жобаларымыз жалпы 550 миллиард теңге жоқ инвестиция тартылатын қазір іске асыру сатысында. Және 16 жоба әртүрлі себептермен әрине бірінші кезекте пандемияға байланысты тоқтатылып тұр. Кеңес мүшелерінің назарына бұл жолы 6 жаңа инвест жоба ұсынылды. Солардың бірі Орал қаласында батыс көтерме және бөлшек сауда орталығын салу жобасы. Кәсіпкер Азамат Губайдулин аталмыш жобаның өңірдің транзиттік әлеуетін тиімді пайдалану және тасымал шығынын азайту арқылы тауар бағасын тұрақтандыру үшін аса маңызды екенін айтады. Управление деятельности хранения товаров. Көтерме және бөлшек сауда орталығының негізгі бағыты тауарларды тасымалдау мен сақтау және термалды өңдеу, ашық сауда алаңдары, қоймалар мен көлік жайлар, жанармай құю станциялары қызметтерін ұсыну болып табылады. Жобаның қуаттылығы жылына 800 мың тонна жүк айналымы. Кәсіпкер жобаны жүзеге асыруға 25 миллион доллар инвестиция құюға дайын екенін айтты. Әкімдіктен жеңілдетілген несие рәсімдеуге ықпал етуін сұрайды. Облыс әкімі даму қоры арқылы қолдау танытуға болатынын мәлімдеп, жобаның өңір үшін болашағы зор екенін жеткізді. Көтерме және бөлшек сауда орталығын салу туралы жобаны өңірлік инвестициялық кеңес мүшелері де қолдады. Ресейлік Волга бас машина жасау холдингі Орал қаласында автобус құрастыру өндірісін қолға алмақ ниетте. Кәсіпорынның негізін қалаушы Алексей Бакулин қазақстандық нарыққа біздің өңір арқылы кіруді көздеп отыр. Кәсіпкер алдағы 2 жылда 50 газ моторлы және 50 электробус жасап шығармақ. Жоспарланған инвестиция көлемі 20 миллиард теңге. Ресейлік инвестор біздің облыспен іскерлік қарым-қатынас орнатуға қызығушылығын және дайындығын білдірді. Біз облыс нарығына кірген барлық инвесторларға жәрдемдесуге әрқашанда дайынбыз. Сондай-ақ инвестицияларды мемлекеттік қолдау шараларын ұсынуға әзірміз, деді өз кезегінде Ғали Есқалиев. Ал оралдық кәсіпкер Федор Маставщиков кеңес мүшелеріне оттегі өндіру стансасын кеңейту жобасын таныстырды. Біз қазір тек техникалық оттегі шығарамыз. Бұған дейін медициналық оттегі өндірісімен айналысқан жоқпыз. Коронавирус пандемиясына байланысты қалыптасқан жағдайдан кейін медициналық оттегі өндірісін қолға алып, барлық талапқа сай белсенді фармацевтикалық субстанция ретінде тіркеуге алуды көздеп отырмыз. Медициналық оттегі тапшылығы туындағанын қазір де сұраныс жоғары екенін жақсы білесіздер. Бұл жобада инвест кеңес мүшелері тарапынан қолдау тапты. Ерназар Ізбасов есімді кәсіпкер Орал қаласында балаларды дамыту орталығы жобасын ұсынды. Тірек қимыл аппараты бұзылған және мүмкіндігі шектеулі балаларды сауықтыру, бастауыш сынып оқушыларын ұзартылған күн қызметімен қамтамасыз ету басым бағыттар. На данный момент мы уже занимаемся этим. Қазіргі таңда біз бұл жобаны жүзеге асыруға кірісіп кеттік, алайда қолда бар ғимарат тарлық етіп отыр. Сондықтан бір уақытта 300 баланы қамти алатын шағын мектеп құрылысын қолға алғымыз келеді. Құрылысқа 100 миллион теңге жеке инвестициямызды құюға дайынбыз. Әкімдіктен жер телімін бөлуге қолдау көрсетуін сұраймыз. Барлық 6 инвест жобада қолдау тапты. Жиынды қорытындылаған облыс әкімі Ғали Есқалиев бұл жобалардың өңірдің әлеуметтік экономикалық дамуы үшін маңызы зор екенін атап өтті. Жауапты басқармаларға инвест жобаларды жүзеге асыруда қажетті құжаттарды рәсімдеуде нақты қолдау көрсету туралы тапсырма берді. Динар Жұмабекқызы, Ербол Меңдіғалиев, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.